Barchangizga xayrli kun. Men bugun alma bəlishini жасайтын bolam, ya'ni Charlotte. O uchun 1 lazlıhitel, 1 stakan un, 1 stakan qand, 4 yumurta, 1 alma пайдаландым. Ең алғашқы 4 yumurtamды ыдысыма жарып алдым. Жұмыртқамызды салып, миксермен жұмыртқамыз ерігенше, яғни араластырып аламыз. Өте дәмді пирог болып шығады. Разрыхителімізді салдым. Он салдым. Полный миксермен тағы да араластырып алдым. Bir алмамызды кубиктап турап алдым. Егер сіздер қандай формада турасаңыздар болады, 4 пұшты қылып, может ұзын қылып не қыласыздар ма, майда қылып үлкен қыласыздар ма. Мен осылай майдалап турап алып қостым. Осылай бәрін бір етіп турап алдым. Дайын болған тестамды ыдысыма құйып алып, алмамның жартысын салдым. Қалған тестамды үстіне құйып, полный салып алып, осылай бір тегіс қылып жайып аласыздар. Барлық жеріне тию керек. Өте дәмді, тәтті, тез, оңай дайын болатын алма бәліші, яғни алмадан жасалған пирог, Charlotte. 180 минутта, 30-35 минутта піседі. Осылай дайын болғанда, енді пешкамызға 180 минутқа 30-35 минутта пісіп шығады. Мінекей, біздің бәлішіміз дайын болды. Өте дәмді, тәтті, тез ас болсын.